Еліміз отандық мұнай өнімдермен толықтай қамтамасыз етіледі. Бұл туралы Қазақстанның мұнай-газ секторын дамыту барысын талқылаған үкімет сағатында айтылды. Павлодар мен Атырау мұнай өңдеу зауыттарын модернизациялау аяқталды. Биыл Шымкент зауытында да жаңғырту жұмыстары бітуі тиіс. Енді нарықта мотор отынының импортына тәуелділік азаяды. Сонымен қатар жаңа мұнай өңдеу зауытының құрылысы да басталады. Оның қай өңірде салынатыны күзде белгілі болады. Ал республикамызда газдандыру деңгейі 48%-ға жуықтап қалды. Қазір Қазақстанда 1500-ға жуық елді мекен көгілдір отынның қызығын көріп отыр. Алда Астана мен солтүстік өңірге газ жеткізу мәселесі тұр. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Сарыарқа магистральды газ құбырының жобасы бойынша құрылыс жұмыстары шілде айында басталады. Ұзындығы 1081 шақырым болатын құбырдың алғашқы кезеңі 2019 жылда аяқталады деген жоспар бар. Солтүстік облыстарында және орталық облыстарында не газ құбыры болмаған, ол көп инвестиция тарту мәселесін туындырады. Өйткені, мысалы, Сарыарқа газ құбырын тарту үшін, тек қана магистралдық Сарыарқа магистралдық құбырын тарту үшін 287 миллиард теңге керек болады. Ол тек қана магистральды құбырын тарту үшін. Ал егер распределительный газопроводты айтсақ, екі есе үлкен болады да қаржы. Сондықтан әрине біртіндеп кезек-кезекпен оны бұл мәселені қолға алуға болады.